Таң яхшы болсын, сыйлы телеқараушылар. Бүгін бізде қонақта тарих ілімдерінің кандидаты Қарашай Шәкеш ілімі тәрбиелеу институтының алдышы ілімі қылықшысы Зайда Залимханова Зинеева. Хош келдіңіз, Зайда Залимханова. Таң яхшы болсын, сау болыңыз шақырғаныңызға. Сау болыңыз. Зайда Залимханова, сізді шақыруымыздың бас мәнесі солай. Міне, биыл біз біліп, сіз ілімі яратушылығында карлейталы, Аллаға шүкір 30 жыл толады, иншалла. Сөйткен заманда міне қайдерден басладыңызды, қайсы заттан басладыңыз, сіз қайсы ауылда тудыңызды, ілмеге қайтып келдіңізді, соның ақында бір толысынша айтсаңыз екен. Сау болыңыз. Мен бала болып туғанмын Ноғай шөлде, Ноғай районында, Дагестанның жерінде. Черлёный бурный деп бізде икон совхоз болған. Племзавод бол. Племзавод, госплемзавод. Ол бізім икон салы СССР-дің 12 сондай госплемзавод болған. Сол біреуісі болып бізім завод Черлёный бурный. Сонда оқуымды школада құтарып, түстім оқуға, Махачкалаға, Дагестанский государственный пединститутқа, тарих факультетқа. Соны құтарып жатқан заманда мені факультетте, аспирантурада қалдырмаға деп, уже маға менмен сөйлеп, менің ясыкөнлеріміз, ойлаған едім Махачкалада қалармын деп. Сон папа тіл соқты маға. Папам Залымхан Аразакаевич Зинеев, сіз таныс оны, бізім Ноғай ерлаушы, композитор болып, белгілі әдем. Сонман маз вантеті вайтты. Зайда мен сөйлі Карачаева Черкесияға келгемін, Черкес қаласында Рамазан мен сөйлеген едім. Рамазан, Рамазан Хусинович Кирейтов. Ол маға айтты, Ноғай бөлігі ашылияқ болып тұр, сон үшін Залымхан Зайдады мында әкел. Әкелсен әру болар еді. Сонан сон папаға ойландым да, папаға айттым, әру папа ұзыман барып келейік. Мында конкурс, икон конкурс еттілер институтта, конкурстың башысы болып Владимир Шамилевич Нахушев болды. Ем конкурстың комиссияның арасында бізім Ашим имам Маземаш Сикалиев сөз берді оға. Созыман ол айтты, біз бұл балады білеміз, бізім Залымхан Зинеевтің қызы. Ем бұл қыз бізде шөлді туып, бізім шөліміз, ол сондайды ер, белгілі ер халқымызда. Ем оршалап айтайым, это музей под открытым небом. Сон үшін мен ойлап, бұл қыз бізде шлеп болар, ем халқыңға пайда әкелмеге керек деп ойлаймын, сон үшін көтерді мені құлыққа аляқ үшін. Ем мені Рамазан Хусинович пен кетектің алдында сөйлеген заманда ол маға тағы хабар айтты. Біз деді, дөртіміз болып деді, сені мұнда деді, әкеліп қоршалап тұрдық деді. Мен деді, Борис Абдуллаевич Агайгелдиев, Мурадин Имам Маземович Биюков, ем Ашим Имам Маземович Сикалиев. Біз мені дөрті оп, сені анда тұрғамыз, сон үшін мені сөйтіп сен мұнда құлыққа, біз сені сөтеке тартып алдық, Махачкалада қалмадың сен, сон үшін, бізге болып деді. Сон үшін, ем мені папа бақыр кетектің алында, маға айтты, мені мен саға бірінші елден, мені сен үшіліп басылан заманда айтқамын, қызым, сен әлімі құлықшы болып, бізім халқымыздың байлығын енап, сақылап, халқтың арасында көрсетіп, сен бәрзеті де тақтай тұқтай етіп енап, бір затты да шашпай, көрсетпей керексің халққа бізім байлығымызды. 2003 елді, январды ол маға айтты. Қызым деді, менің саат тілегім бар, сен бұл құлықты тасламай,
сен бізім халқымызға шілемей керексің, салай өзін ақылынды, күшінді беріп, бір түйір қажымай, бір түйір именмей, бір түйір ерінмей. Сөйтіп, менің міне ойым соңнан алып, міне папа кеткеннен соң, со сөзлер менің есімде, менің жүрегімде, и соңнан мен оңғы бір ергеде барып болмаймын. Салай, міне өзім яшылауымды үлмі құлыққа бағысылап, сөйтіп тұрамын. Машалла, Зайда Залимханна, біз білеміз, аше сіздің атаңыз Залимхан Зенеев, зегенлі ноғай композиторы. Бүгінде ол біздің янымызда болмаса да, екіншкі оның еткен алалысылары ноғай халқымыздың есінде яшайдылар. Мен өзімді сіздің атаңыздың ерларында өскен адамман, кішкейден алып, ала заманында тәрбиеланған адамман, со ерларман. Міне сөйткен заманда бүгін бек икон күйез болады бізге халқымызға. Сосындай ноғайдың зегенлі адамдарының балалары ноғайдың атын даңқылап баратаны. Міне енді айтып осаңыз екен, сіз сосы 30 жылдың ішінде, мен білемін бек көп құлықлар етесіз, әлде көп құлықлардың үстінде қаршегесіз. Міне ілмі жолында көп өмірлі тарихы болған ноғай халқымыздың ілмі яғын қайдай үлшімді көрсетпе мұрат етесіз, қайдай құлықлар бүгінде әзірді сізде? Сау болыңыз сұрауыңызға. Мен бірінші болып құлықты жазып бастағанмын ноғайлардың ақынан 18-ші өмірде. Сол құлықты мен 2001-ші жылда кандидатский диссертация етіп, соны Махачкалада защита шығып, кандидат исторических наук деп маға ат бергенлер. Біраздан соң уже высший аттестационный комитетте доцент вак деп те звание бергенлер, ученый звание. Бек көп міне құлық етіп, материалларды жинап, но міне заман ете алмай, асон міне кітапты етерім деп өзім міне ойларымды жазып отырып тұрған жерде менің жолдасларым Москвада 18-ші жылда маған айттылар: біз міне шығара алмай жатырмыз кітапты ноғайларға бағыслап, фундаментальная серия, академическая народы и культуры. Ол 1992 жылда икон совещание болып Ростов-Великийде, сонда Рамазан Хусинович та болған. Сонда сорау салғанлар бұл серия басланған сосы ерден. Ембасап бұл серияды халқларға Союз Советских Социалистических Республик кімді кірген, 15 республик соқ, халқларын ақынан бұл кітап язылмаға керек еді. Союз йоқ болған заманда, со заман оңғы халқларын ақынан Институт этнологии, антропологии имени Миклуха Маклая, Российская академия наук, олар соқылықты тоқтамай, тан артық томлар шығарылған. Бізім қыралдың халқларын ақынан. Сонда 2001 елді есімді маға көрі «Народы Дагестана» деп шыққан кітап. Сонда ноғайларын ақынан да язадылар. Оқып шықтым, ол кітап менде бар. 18 елді маға менім елдасыларым елққан заманда мен ойланып, қайтып етейім екен. Бұл кітапы шығарылған бізге главный редактор академик Тишков Валерий Александрович, ол бізге маслағат қайдай берер екен деп. Сонымен материалларды жинадым, әдемлермен сөйлестім, бардым Москваға, оға кабинетінға кіріп, мен айттым, біз дедім, сондай ойымыз бар, маға міне сөйле айтеатр, сіз міне бұл кітапты етсеңіз ару болар еттеп, ну сіз менде мен бұл сорауды кеңесіп, сіздің маслағатыңызды білек болған едім. Ол маға айтты, ну сіз қайтып көресіз деді. Біз уже шығарғамыз «Народы Дагестана» да ноғайлардың ақынан
материал. Біз қайтпетпей керек біз уже етілген затты. Мен айттым, 15 бет дедім. Ол дедім, сіз қайт қарайсы дедім. 15 бет дедім, ноғайларға келіседі ме дедім. Бұл маға айтады, о заман қайтып көресі дедім маға. Мен айттым, мен білмейім дедім, қайтып көрем дедім. Міне, ұқыласамды, тұрсамды, ол кітап менің алдында, көзім алдында, міне, шығарылғандай, ем обложкасында язулы, на гай ци. Сон үшін бұл кітап шықпаға керек дедім. Бұл кітапты дедім, салы үлмі әдемлер дедім, бізім Россиядың ученыйлары дедім, үлмі құлықшылары. Олар ол кітапты дедім, сақлап тұрлар дедім. 15-ші елді бұл кітап шығарылмай қалды дедім. А ендігі дедім, біз міне өзіміздің күшімізді, міне бір капық ақшатты бізге керек тұл, но бұл кітап шықса, бек ару олар әттіп, сон үшін сіздің разылығыңызды білмейі келдім деп. Сонан сон ол сөйлесті, телефонды, тіл соқты Валерий Вадим Винцирович Трипавловқа. А Вадим Винцирович пан, мен Тишковтың алдынан кіріп, мен онманды сөйлестім. Мен айттым, Вадим Винцирович, сіз дедім, бізім міне икон ағамыстай болып дедім. Бізім икон аданасымыстай болып, сіз бізім яғымызға тұрып, бізге тіреу болып, көмек етінші, бұл кітап халққа керек деп. Ару деді, мен білемін, о заман шығарылмай қалды деді. Валерий Александрович қайтып айтса, о заман маға тіл соғарсы деді. Сонымен бұл затты да мен Валерий Александровичқа айтып, Валерий Александрович тіл соғып, со заман со кабинеттің ішінде Академия науқта со сұрауды біз шешіп, бегіттік. Ем салай Российский фонд фундаментальных исследований соға январда, 17 январда біз грантқа бердік. Издательский проект «Том Нагайцы». Сонымен бек икон құлығы етілді, не едесе көп сұраулар бізде әлде шешілмей тұрған еді. Ол хореографиядың сұрауы, ол метрологиядың сұрауы, ол ойынларының ақынан, ноғайлардың ойынларының ақынан, бізім ноғай инструментларының ақынан, фольклор повествовательный, пластический фольклор, бек көп сұраулар. Сонымен дүниядың құлығын етіп, ем міне пандемия заманға түсті, бізім құлығымыз біраз сон үшін тоқтады. Ем икон құлығы етілді иллюстративный материалларға енап, біз Эрмитажға да тіл соғып, письмо еверіп, қағыт еверіп, тілеп олардың материалларын несі бар. Салы еміне белгілі-белгілі музейларға, архивларға біз елігіп, салы керек материалларды ноғайларын ақынан алғамыз. Центральный российский государственный архив древних актов, сау болсын директор, мен онда барып, шлеп, бір ема алдын, үшінші елді мен уже шлеп алғамын, ол фондпан, көп құлықларын алғамын, 1290 фонд, монастырский фонд, фонд князей Юсуповых. Сонда біз салы поколенный росписті алдық князей Юсуповых, генеалогическое древо князей Юсуповых, грамота Бия Юсуфа Ивану Грозному при взятии Казани с просьбой вернуть дочь Сюембике. Сонман икон құлық етілген, ендігі сақлап тұрмыз ол кітапты, сон үшін сондай менім көп мұратларымға мен ойлайым етермін яшауымда, Аллах бұйыртса, міне шыққан заманда сізге де біз бұл кітапты да құтылап берерміз. Сау болыңыз. Бек әрі толысынша хабарлап аңлатқаныңызға. Міне бек күйезденімен сіздің хабарыңызды тыңлан замада. Міне соң арасында қарапталаман үстелімізде бүгінгінде Ханбике Сүйімбекенің де бір ару репродукциясы сүреті тұры. Міне оның ақында не зат айтпа боласы бізге? Бұл репродукция тарихы бек күйезденімен. Мен бұл художникпан Ильяс
Файзулин. Мен бун айелмен біз икон дос болғамыз. И мында бұл именно сюрет сақланып тұрады Казанский Кремльде. И біздің кітабымызға, томна гайцыға, администрация президента Республики Татарстан біз қағыт язып, Дмитрий Анатольевич Функ, директор музея, директор Института этнологии и антропологии Российской Академии Наук, ол қолын салып, біз администрацияға ивердік президента Татарстана. Біз ноғайтом шығариятырмыз, соншын тілейміз. Міне икон қолық етілген Ментимир Шаймиевтің поручениясымын икон конкурс етілген заманды, міне сүрет тұратан картинады, біз олардың тіледік. Олар көріп, оқып, что ноғай томға керек, олар бізге бұға өзін разылығын беріп, бізге кітапқа берділер. Еміне янларда мен барғамын Болгарға, міне бұл карта Великого Болгара, Татарстанда икон форум болды, ЕНС, международный, богословское наследие мусульман России. Бұлар ЕНС-ті, бұл 22-ші елдің материалары. Бұйылды қышық па керек, әлді ен алиятыр, құлық әтілетір, редакция әтілетір. Сонда маға татар досылар тіл соғып, маға қағыт еверіп, шақырып мені. Салай йонтты, яшағанты, салай өзін мойынға алып, сондай маға қонақлық еттілер. Ем сонда мен докладпан шықтым. Бізде именно круглый стол болып, салай бізім Россия қыралдан әдемлер әлмі құлықшылар ен алып, оңғы қыралардан, Азиядан, Востоктан да келгенлер. Сонда бек икон біз кенгесіп, бір-бірімізбен танысып, бізге икон экскурсияда етті, сонда академияда. Сондай міне түзу құлық, сондай таза дінлері үрегінде, сондай халқ, бек құлықшы халқ. Сон үшін вот бек сүйініп, үрегімге бір әру болып келдім. Не десе, елдасыларым, татар елдасыларым айтты, біз ноғайларды сүйеміз, біз ноғайларды сыйлаймыз, біз ноғайлармен ұзақ болмай, юқ болғымыз келеді, сон үшін салам еверерсіз деп айттылар. Міне көріп тұрмын, сізде сертификат та бар қатынасушының, міне онда сіздің әзірлеген докладыңызға, құлығыңызға жоғары сый белгі бергендер. Міне енді алдыда айқасларымыз қайдай болып бізім? Ну, мен ойлап, міне татар әдемлер, олар бек дінге мұқаят. Ем олар сөйлі энциклопедиятта шығариятыр, именно исламнан тұра. Ем мен ойлап, бізге бек көп құлық етпей керек біз шы направлениямын. Не десе, оларды біледі, менді білемін, біз міне томман құлық еткен заманда менім қарт атам, менім мамамның атасы, нашақасы. Ол Жәнібеков пан бір, олар Құрманалиев, Жәнібеков, олар бір болып ішлеп, салай ноғайлардың алфавитін еткенлер. Салай ноғайларға, балларға, школаларға кітапларды ноғай тілге көшіріп, сөйтіп икон құлық еткенлер. Со материалларды мен фонд редкой книги Российской Федерации, сонда мені кіргізіп хранилищаға. Салай дүрт тележкады маға әкеліп кітапларды, мен со олардың арасынан менім міне икон атам қайдай құлық еткен, соны салай сайлап өзімге архивымға әкелгімін еніп. Ем міне кітаппын ішілеген заманда томна гайцы. Сонда маға көп әдеммен шалыспа заман болды. Ем көп материал ең алды.
Сонман, мага бір информант айтты, ем менде қағытта бар деді, свидетельство. Сіз білесіз, Зайда Залымханна, сізін икон атаныз, Мустафа Стадиновтың атасы, шейх болған білесіз бе деді. Сонман, мне мында Татарстанда шығыятқан энциклопедияда, сонда сон ақында да олар язадылар. Білдірудер язғандар. Ай, олар, мен білмей, олар өзілер соны кіргіз. Кешті біз мені шықтық, өзіміздің конференцияға келген, біраз қыдырып шықтық сонда. Ем, мен айттым, мында даже елдің исі... Ауазың елемігі де. Да, ауазың елемігі. Бізде новай шөлдікі дей. Вот, сондай таза, сондай мені бек ярасық ер, ем бек икон құлық етеділер. Дүниядың кітабын маға берді, мен түркологқа әкелдім оларды шыққан кітаплар, арабша, татарша, именно тілдің, мені олардың тілінде шыққан татарша затлар, кітапларды ауыр болса да әкелдім. Мен енді бір кері айтайым, сыйлы тере қараушылар, бүгін бізде қонақта болды. Тарих ілімдерінің кандидаты, Қарашай Шеркеш ілімі термігі институтының алдышы ілімі құлықшысы Зайда Залымханна Зинеева. Сау болыңыз. Сау болыңыз.